Шемонай хауданы аймақта қарқынды дамып келе жатқан өңірлердің бірі. Мұндағы құнарлы жер қойнауы мен сарқымас байлығы агроөнеркәсіптік кешен саласында қуатты кәсіпорындар құруға жағдай жасайды. Шемонай хауданындағы мемлекеттік архивінің мамандары экономиканың және жетекші саласының бірінің қалыптасу тарихына тоқталды. 20-шы ғасырдың ортасына дейін Шемонайха ауданы негізінен егіншілік аймағы болды. Сондай-ақ қорғасын мен мыстың жаңа кен орындарының ашылуымен, жаңа технологияның енгізілуімен бұл өлке металлургиялық аймақ аталды. Ал 20-шы ғасырдың екінші жартысында металлургия өнеркәсібі дамудың жаңа кезеңіне аяқ басты. Мұнда бірегей кәсіпорындар салынды. Шемонайха өңірінің түсті металлургиясы өзінің дамуын көптеген ғасырлар бұрын бастады. Бірнеше өзгерістерді басынан өткерді. 1749 жылы императрица Елизавета Петровнаның бұйрығымен кеншілер тобы өзеннің сол жағалауын зерттеді. Металл кен орындарын іздеу үшін таңдалған жерлерді барлау кезінде кеншілер мыс, қашау, сына, былғары қап, кенді көтеруге арналған құрылғы тапты. Табылған құралдарға сәйкес түсті металды өндіру мыс, қорғасын, алтын кен орындарының жаппай ашылуынан көп бұрын жүргізілген деп пайымдауға болады. Ал сол жылы Николаевская және Таловская мыс кен орындары ашылды. Өндірілген кен Алтай өлкесінің Колывановский зауыттарына жеткізілді. Бүгінгі таңда Шемонайха ауданының түсті металлургиясы Артемьев өндірістік кешені мен шығыс түстіме жауапкершілігі шектеулі серіктестігі құрамына кіретін Николаев байыту фабрикасымен танымал. Зинастрогазыева, Шынар Дүйсенғали, Алтай ақпарат.